Омыртқаның сынуы немесе компрессионды сынық дегеніміз не? Және неліктен дәрігерлер омыртқаға инемен цемент құяды? Мен дәрігер Қуаныш Сұлтанбекұлы. Денсаулыққа пайдалы ақпараттар осында, маған тіркеліп кетіңіздер. Компрессия латын тілінен аударғанда қысылу деген мағынаны білдіреді. Омыртқаның компрессионды сынығы дегеніміз қысылудың нәтижесінде пайда болған омыртқаның сынығының түрі. Жас кезде сүйектеріміздің тығыздығы жоғары, сүйектеріміз мықты. Бұндай сынықтар үлкен бір жарақаттың салдарынан пайда болады. Ал жасымыз ұлғайған сайын сүйектеріміздің тығыздығы төмендейді, сүйектеріміз мұртсынғыш болып келеді. Бұл дүние остеопороз деп аталады. Үлкен кісілерде, әсіресе қарт кісілерде компрессионды сынық сәтсіз қозғалыстан, ауыр затты оқыс көтергеннен және де тағы басқа жағдайлардан пайда болуы мүмкін. Емнің екі түрі бар. Ол біріншісі консервативті ем, екіншісі оперативті ем. Консервативті ем ол қатаң төсек режимі, сосын уақыт өте келе ақырындап корсетпен аяққа тұрғызу. Оперативті емге келетін болсақ, ол арнайы сүйектік цементті омыртқаның денесіне ине арқылы енгізу. Оның өзінің бірнеше түрлері болады. Өз денсаулығыңызға бейжай қарамаңыздар. Егер де қандай да бір жарақаттан кейін беліңізде ауырсыну пайда болатын болса, уақыт созбай дәрігерге қаралыңыз. Видео пайдалы болса, видеоны сақтап алып, жақындарыңызбен бөлісе кетіңіз.